қатаңдығы нөл бүтін оннан бес ньютон бөлінген метр серіппеде тербеліп тұрған жүктің тербеліс амплитудасы алты сантиметр ең үлкен жылдамдығы үш метр секундқа тең болса жүктің массасын тап дейді балдар бұл есепті біз ә, энергияның сақталу заңы бойынша ә, серппенің потенциалдық энергиясы мен kx максималды ә, мына жерде максималды амплитудасы ең үлкен бөлінген екімен мен mv квадрат максималды бөлінген екі бойынша есепті массаны іздеп табамыз екен 2 мен екі қысқарады массаны табу үшін не істейміз kx квадрат бөлінген V квадрат осы бойынша есепті шығарамыз қаның орнында 0,5 кило ньютон онымыз 500-ге тең болады үйткен кило мыңға көп етсек 0,5-500 шығады x квадрат яғни 6 сантиметр 6-ның квадраты 36 балдар сантиметр болғандықтан минус 10 дәрежесі минус 2-ның квадраты 10 дәрежесі минус 4 болады Бөлеміз v квадрат 3-тің квадраты 9-ға тен. Қысқаратындар. 36 мен 9 қысқарады. 4. 4-ті 500-ге көбейтсек 2000. 2000. -да 2 2-ді көбейті 10 дәрежесі 3 деп жазу алуға болады. Балдар. Көбейті 10 дәрежесі минус 4. Бұдан шығады. 2 көбейті 10 дәрежесі Минус 1 килограмм немесе, граммға айналдырсақ, 200 грамм жауап Б. Ба. Тақмет балдар.